Орал қаласындағы жеке секторда орналасқан 500 тұрғын үйдің құдықтары талапқа сай келмейді. Ал көлік жуу орындарының септиктері аузы мұрнынан шығып тұр. Күн сайын батыс орнасы қызметкерлері құдықтардың айналасындағы көң қоқыстары мен ашық қалған шойын қақпақтарына тексеріс жүргізуді қолға алған. Сонымен қатар сумен жабдықтау жүйесінде жиі орын алатын құқық бұзушылықтарды анықтап жатыр. Күн сайын коммуналдық кәсіпорын қызметкерлерінен құралған 3 бригадалық топ шаһарда орналасқан құдықтарға тексеріс жүргізеді. Өткені жазатайым оқиғалардың алдын алу үшін барлық кәріз құдықтардың шойын қақпағы жабық болуы қатаң бақылануда. Сондай-ақ санитарлық талаптарға сәйкес құдықтардың ішінде және айналасында құрылыс материалдары мен өзге де қоқыс қалдықтары болмауы керек. Бүгінгі күнге дейін мамандар Арман, Кеңдала, Сартау шағын аудандарындағы 800-ден астам құдыққа тексеріс жүргізді. Нәтижесінде 500 тұрғынға құқық бұзушылықтарды жою туралы хабарлама жолданды. Кей құдықтарда арнайы есеп жүргізуге арналған құрылғы орнатылған. Егер ол жерге ауыр құрылыс қалдықтарын салса, бұл құрылғының істен шығуы заңды. Сондықтан жеке тұрғын үйлерде тұратын тұрғындардан су құбырын қыс мезгілінде дайындауларын сұраймыз. Тексеріс барысында қақпаға шыққан құдықтарды кездестірмедік, тек дұрыс жабдықталмағандары бар. Жақын күндері бригадалық топта рейтік шараларда 20-шы мектеп, автомобилист, балауса, ПДП-2, ПДП-3 және медициналық колледж аудандарында жалғастыруды көздеп отыр. Сонымен қатар коммуналдық қызметкерлер қаладағы 55 көлік жуу орнын тексерді. Осындай 19 орталықтың септиктерінде құрамында ауыр синтетикалық қосындылар мен мұнай өнімдері бар сұйықтықтар анықталған. Біз тұрғындарға бұл құқық бұзушылықты 3 күн ішінде жою туралы нұсқама қалдырамыз. Яғни олар септикті толық тазартып, егер қандай да бір кемшіліктер болса, дұрыстауға тапсырамыз. Егер ескерту ескерілмесе, ұсынба жолданады. Материал дайындалып, жауапты мамандарға жіберіледі. Айта кету керек, су ресурстарын пайдаланудағы жауапсыздықтың салдары кәріз желілеріндегі түрлі апаттарға кеп соқтыруы мүмкін. Мәселен, биыл осындай бейқамдықтың кесірінен Шолохов көшесінде орналасқан кәріз құбыры жарылды, ал жөндеу жұмыстары әлі күнге дейін жалғасуда. Гүлсара Мұрат, Айбек Санғалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.